болсын. Құрметті балабақша ұжымы, сіздерге шын жүректен алғысымызды білдіргіміз келеді. Сіздердің ерен еңбектеріңіз, мейірімдеріңіз және балаларымызға деген қамқорлықтарыңыз үшін алғысымыз шексіз. Сіздердің кәсібиліктеріңіз бен жылулықтарыңыз балаларымыздың күнделікті өмірін жарқын әрі қызықты етеді. Олар сіздердің қамқорлықтарыңызда өздерін еркін, қауіпсіз сезінеді және әрбір күні жаңа нәрселерді үйреніп дамуда. Сіздерге зор денсаулық, бақыт және шығармашылық табыс тілейміз. Алғысым көп сіздерге, ұстаздарым, апайым, рахмет көп, мың алғыс, сізі жыры ағайым. Алғыс туған жеріме, жанымдай жақсы көретін. Алғыс туған ене, күнде жылу беретін. Рахмет, алғыс айтам, ағайын, туыс, бауыр. Рахмет игі жақсылар, жаны жайса қауыма. Рахмет ата әжеге, ас тәттісін беретін. Рахмет әке анама, мені жақсы көретін. Рахмет әкесіне, қолына жол бермейтін. Рахмет аға ініге, қолынан тимейтін. Алғыс рахмет айтамын ұстазыма, досыма. Мың алғыс рахмет айтамын үлкенімен жасына.